Сәлем достар, біздің каналға қош келдіңіздер. Сіздермен бүгін мен Набат, мен Ахмет, мен Асхат. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біз чипсылардың дәмін көреміз. Мынау бізде паприка дәмімен, мынау шашлык дәмімен. Ал мынау бізде сметана и зелень. Ал мынау колбаски чоризо с луком. Мынау донет. Достар, біз мыналардың бәрін почти тат көргенбіз. Мысалы, мына шашлык дегенді. Мен мысалы мынаны жеп көргенмін, сметананы. Сметана и зелень. Ал біз мыналарды жеп көрмегенбіз. Сондықтан да біз бәріміз қазір отырып жеп отырмыз. Мен мынаны бірінші рет жеп көрейін деп тұрмын. Мен мынаны да. Мына екеуін біз бірінші рет жеп тұрмыз. Мен мынаны. Жоқ, мен жеп көрдім мен. Тас көремін, тас көресің. Ал ендеше біз мынаны мына қоя тұрайық. Жеп болдыңдар ма? Иә. Не деп алсайын? Мен мына маған ұнап қалды, бірінші нетіге жегенмен. Ну, Күнере, ұнады ма? Иә. Паприкада өте керемет екен. Керемет екен. Ал енді достар, келесісін қайсың? Келесі нан таңдайық. Келесі нанын. Жарайды, сметана и зелень. Бұны біз бәріміз сатып көрген шығармыз, иә? Иә. Потом сен ал. Мынандай екен. Сондай. Мен кішкене жақсы көрдім. О чипсы маған өте қатты ұнайды. Мен де ғой любимый вкус. Ой, вкус? Иә, дәм. Кішкене қышқылдау ма, осы ұнайды маған. Сендер қайсысы ұнайды? Маған мынау ұнайды. Мынау ұнай ма, әлде қайсы тат көргеннен қайсысы ұнайды? Иә, мынадан қарағанда мынау жақсырақ сияқты, иә? Мынау. Мынау ұнайды. Кішкене дәмі бар, иә? Мынаның кішкене қыш. Дәмі жоқ па, сондай, иә? Қараңдар. Болды ма? Иә. Ал ендеше мына жаққа қоя тұрайық оны. Сен таңдай ғой. Келесін мен таңдаймын, ә? Иә. Сен таңдай ғой. Келесін онда мен нан таңдағым келіп тұр. Достар, қараңыздар, нан сыртында осындай Мессидің суреті тұр. Білетін шығарсыздар бұны. Аргентина деген футболдың несі құрамында ойнай ма, сондай ғой, Месси деген адам. Мына жерде қолы бар екен. Кім Мессидің фанаты, комментарий жазып кетіңіздер. Мына жақта мысалы Champions Мысалы, мен League дей ма? Мессидің фанатымын. О! Мен де. О! Мен кейбір футболшыларды ғана білемін. Сендер қандай футболшыларды білесіңдер? Месси, Роналдо, тағы да. Сосын, Хуппопа дей ма? Сондай бір футболшы бар. Атын ұмытып тұрмын. О! Мен қараңыздар, достар. Аласың ба? Мә, мына қараңыздар, ішінде дәмді ғой. Мынандай төрт бұрышты мынандай сызықтары бар. Міне осындай. Маған мынандай түсті. Дәмді ғой мынау. Кішкене аузыңды ашытып жер екен. Ішіндегі бәрі дәу. Мә, ана дәм ашты. Жоқ, кішкентай бар. Мен су ішкім келіп кетті уже. Достар, қараңыздар, мына жерде футбольная категория мен көрсетейін. Мына жерде, достар, футбольные призы дейді. Мына ішінен шыға ма көрейік енді. Мына ішінен шыға ма екен или білмеймін. А, шықпайды. Мына былай шеш. Жоқ, достар, шықпайтын сияқты. Дай Мен тағы келесі. жейін деп тұрмын. Тағы жейін келеді. келесін дейік. Мә, мынау ұнап қалды. Міне, достар, осындай. Осындай дәмі, мынандай дәмі екен. Колбаски чоризо с луком дейді. Мына қараңдар, Біз бұндайды чоризо бірінші деген рет жеп тұрмыз. Иә. Мына қараңыздар, осындай. Бірақ ішінде футбольный призы деген деп тұрғандықтан мен ойладым, ішінде бірдеңе шығатын шығар деп, бірақ ішінде ештеңе шықпады. Өкінішті. Ал енді, достар, келесі чипсыны Енді мен. көрейік. Так, енді екі чипсы қалды бізде осындай. Біреуі Давайте ойлап шашлык, ал біреуі бізде донер. Ал енді қайсысын таңдайсың? Да, мен таңдайын енді. Мында. Таңда. Менікі, менікі деп. Ай, қалай айтамын? Қайсысын таңдайсың? Болса Мына, тез. мына. Донер. Ахмет осындай донер таңдады. Донер жақсы деймін. Ашасың ба? Бірдеңе қолым түсіп кетті. Так. О, мынаның ішінде майда екен, иә? Мына сырты осындай. Донер. Донер. Мына Донер музыка. Мына артта мына музыка. Лейс бұда. Может, бірдеңе деп отырған шығар. А, получая призы дейді. Бұда да получая призы дейді. Бұл жерде призы жоқ точно. Код внутри дейді ғой. Значит, бірдеңе тересің бұның кодын. Сосын аласың. Ә, кішкентай ғой. Иә. Мә, бір нәрсенің ішінде қосқан. Мынау аш, қара бұрыш қой деймін. Қара бұрыш қой мынау. Шынымен қара Аузымды ашып бұрыш? жатыр. Иісінен біліп қойдым ғой мен. Тұр. Мен кішкене жейінші. Мен кішкене алып саламын. Дәу жеймін. Ой, маған ұнап жатыр. Білмеймін, маған ашты нелер ұнайды. Мына қараңыздар, достар. Біреу осылай күйіп кеткен ба? Қызық болып тұр, иә? Қызық болып қалған. Білемін, күйдіріп жіберген ғой. Сендерге қандай чипсы ұнайды? Маған, мысалы, мынау ұнайды. Өте қатты. Мынау Месси ма? Иә. Ал маған осындай сметана и зелень деген чипсы ұнайды. Маған, Мынау бұл жақта ма? жоқ менің жақсы көретін чипсым. Маған жақсы көретін Қандай? чипсы, менікі, Сен мынау краб. шығар? А, я Менікі краб. Шашлык, шашлык. Краб жақсы А, көремін. шашлык. Ал енді, достар, бізде ең соңғы чипсымыз қалды. Ал, ал. Ал енді, достар, ең соңғы чипсымызды ашайық. Ал, да-да-да-дам, да-да-дам. Бізде ең соңғы чипсы қалды, осындай шашлык деген Ахмет. Мынандай сыртында осындай қыз бар. Осындай шашлыкпен. Достар, мына жерде көбісі не получает призы деп тұр. Футбольные призы деп. Мына ішінде бірдеңеге тіркейсің ғой деймін кодты. Қандай? Бұның біз дәмін татып көреміз, сондықтан тағы татып көрейік. Дәмі күшті ма? Күшті. Мына ішінде дәулер бар осындай. Мынаның дәмі күшті, иә? Достар, мына чипсы бар емес пе, шын? Как будто шын шашлык жеп жатқан сияқтысың да, шы? Мынаны футбол вкуснее слейс дейді. Футбол кофе десең күшті дейді. Если кім қыздардан, кім ұлдардан, кім не футбол жақсы көреді, сол Лейсті алып алыңдар да, телевизорға отырыңдар да, о, гол деп отырып жесеңдер. Қалай таққансың? Солай жейді ғой. Қарсы, футбол вкуснее Лейс дейді. Ал бізде енді мына қараңдар. Мен жүрек. Негізінде ше, кино, мультфильм соларды Лейстермен жеп көрген жақсырақ деймін да. Қараңыздар, тағы да күйіп кеткен. Мә, мен су ішкім келіп жатыр, бір сусын ба? Сусын ба ма? Сусын ба ма? Ал жеп болдыңдар ма? Иә. Ал видеомызды аяқтайық. Чипсылар қойып қояйық мына жаққа. Бұл жолы біз татып көрмеген чипсылардың қайсысы сендерге ұнады? Маған мынау. Мына чипсы ме? Маған мынау. Ал маған мынау емес. Мынау ұнаған сияқты. Маған мынау ұнады. Достар, сіздерге қандай чипсы ұнайды? Соны комментарий жазып кетіңіздер. Ал енді достарымызбен қоштасайық. Сіздерге қайсы Лейс ұнады? Мына жердегі қайсы Лейс ұнады? Соны да комментарий жазып кетіңіздер. Ал маған Ұнаса лайк ұнағаны басыңдар. мынау, мына Месси деген Лейс ұнады Нұрсат екеумізге. Менің ойымша бәрі ұнады маған. Ал ендеше келесі видеода кездескенше сау болыңыздар. Каналға тіркелуді де ұмытпаңыздар. Менің каналыма да тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал Еще ендеше лайк сау басып болыңыздар. қойыңдар. Сау болыңыздар.